Саламатсыз ба? Мен Бурабай аудандық сотының судьясы Динара Аманжолова. Қазақстан Республикасының Конституциясына және тіл туралы заңына сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі қазақ тілі. Мемлекеттік тіл мемлекеттің бүкіл аумағында қоғамдық қатынастардың барлық саласында қолданылатын мемлекеттік басқару, заң шығару, сот ісін жүргізу және іс қағаздарын жүргізу тілі болып бекітілген. Азаматтық процестік кодексіне сәйкес азаматтық істер бойынша сот іс жүргізу қазақ тілінде жүргізіледі. Сонымен қатар ресми түрде орыс тілі, ал заңда белгіленген жағдайларда басқа тілдер де қолданылады. Сот ісін жүргізу тілі сотқа талап қою арызы берілген тілге байланысты сот ұйғарымымен белгіленеді. Сол бір азаматтық іс бойынша іс жүргізу бастапқы белгіленген сот ісін жүргізу тілінде жүзеге асырылады. Істі сотқа талқылау дайындау кезінде екі тараптың да жазбаша өтініш хаты бойынша сот ұйғарымымен сот ісін жүргізу тілі өзгертуге құқылы. Егер істі бірінші сатыдағы сотта қарауға дайындау барысында талап қоюшы өз өкілі талап қою арызы берген тілді білмейтіні анықталса, онда сот талап қоюшының жазбаша өтініш хаты бойынша сот ісін жүргізу тілін өзгерту туралы ұйғарым шығарылады. Яғни талап қоюшының өкілі сотқа орыс тілінде талап арыз жолдаса, кейін сот дайындау барысында талап қоюшының өзі орыс тілін білмеген жағдайын анықтаса, онда талап қоюшының арызы бойынша осы сот іс жүргізуі қазақ тіліне көшіріледі. Соттар жағынан барынша мемлекеттік тілді білетін тараптарға сот іс жүргізуін мемлекеттік тілге ауыстыру ұсынылады. Сондықтан мемлекеттік тілді дамыту, оның қолданыс аясын көтеру мақсатында мемлекеттік тілді білетін азаматтарды талап қою арыздарын осы тілде берсеңіз, мемлекеттік тілдің дамуына бірқатар үлесіңізді қосарсыз. Рахмет.